сәлеметсіздер ме, құрметті оқушылар? Кел балалар оқулық каналына қош келдіңіздер. Математика сабағынан бүгін айырмалық салыстыруға арналған есептер шығарамыз. Бұл сабақтан сенің меңгеретін бір санның екіншіден нешеге артық немесе кем екенін анықтауды үйренесің. Айырмалық салыстыруға арналған есепке сызба құрастыруды және шығаруды меңгересің. Ендеше іске сәт. Назарымызды экранға салайықшы. Экраннан не көріп тұрмыз, балалар? Деді ме? Айырмалық дегеніміз не? Яғни айырмалық деген сөздің өзі азайту деген ұғымды білдіреді. Яғни азайту амалын пайдаланып шығарамыз. Бұл сабақта не үйренеміз? Бір сан екіншіден нешеге артық немесе кем екенін білу үшін үлкен саннан кіші санды азайту керек. Енді 4 сантиметр жазыл кесінді 6 сантиметр кесіндіміз 4 білу үшін не істейміз? Бұл үшін үлкен саннан кіші санды азайтамыз. 6-дан 4-ті азайтқанда 2. Енді математикалық тілмен өрнекті оқиық. 6 мен 4-тің айырмасының мәні 2-ге тең. Және осы өрнектің оқылуын тағы да 2 рет қайталап жіберіңдер. Жарай ма? Келесі сызбаға қарайық. Қызыл сызба. Санаймыз қаны бірге. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 екен. 8 сантиметр. Ал енді қалай ойлайсыңдар? Жасыл сызба қанша деп ойлайсыңдар? Әрине 10. Қалай таптыңдар 10 екен? Себебі қызыл сызбамен теңестіру сызығынан 2 сантиметрге артық болып тұр. Яғни бұны біз көзбен көру арқылы, жазылды сызбая көзбен байқау арқылы қаншаға артық екенін таптық. Ал енді оны математикалық тілмен өрнек құраймыз. Шығарасыздар. Түсінікті ғой, балалар? Және оны дәптерлерімізге жазып қоюды ұмытпаймыз. Міне, сіздердің жауаптарыңыздың дұрыстығын осылай тексере аламыз. Кәне, кімде 2 шықты? Тамаша, рахмет сіздерге. Ал енді кезекте өзіміздің сүйікті ойыншықтарымызды салыстыру арқылы есепті шығарып көрейік. Балалар, сендерде үйлеріңде өздерінің ең сүйікті ойыншықтарың бар ма? Әрине, әр оқушының өздеріне ең сүйікті ойыншықтары болады. Сол ойыншықтар арқылы да дәл сендерде осылай есеп құрастыра аласыңдар. Және құрастырған есептеріңді маған жазып жіберуді ұмытпаңдар. Менімен бөлісіп отыруды әдетке айналдырайық, жарай ма? Ал енді берілген есеп бойынша жұмысымызды ары қарап жалғастырамыз. Әселдің 4 қуыршағы және 6 қонжығы бар. Қуыршақтар саны қонжықтар санынан қаншаға кем? Есепті мағынасын түсініп оқып аламыз. Содан кейін есепке сызба сызамыз. Ал қонжығы қанша еді? Дұрыс, 6. Оны 6 сантиметр деп сызып қоямыз. Енді есептің сұрағы қуыршақтар саны қонжықтар санынан қаншаға кем? Кәні кім айтады? Жарайсыңдар. Яғни есепті шығару үшін біз үлкен саннан кіші санды азайттық. Сонда қуыршақтар саны қонжықтар санынан 2 санға кем екен. 2-ге кем екен. Келесі. Бәріміз орнымыздан тұрып, менімен бірге серігу сәтін жасаймыз.
бәріміз өте қызықты тапсырмаға кезігейік. Қараңдаршы балалар, мына жерде бізде мотоцикл және велосипедшілерді көріп тұрмыз, Қараңдаршы, қандай есеп құрастыруымыз керек. Велосипедші саны қызыл сызықпен беріліп тұр, яғни 6 екен. Ал мотоциклші балалардың саны 9. Есептің сұрағын шығарайық. Велосипедші балалардан қарағанда мотоциклші балалардың саны қаншаға артық? Яғни көк түсті сызба артықты білдіріп тұр. Кәні кім қалай ойлайды? Яғни бұл жерде айырмалық есептер, есімізден шығармайық. Айырмалық есептерде қай амалды пайдаланатын ек? Дұрыс, азайту амалын пайдаланамыз. 9-дан 6-ны не істейміз? Дұрыс айтасыңдар, 9-дан 6-ны азайтамыз. Балалар қаншаға артық екені шығады? Әрине 3-ке артық. Тамаша. Енді назарларыңды экранға салыңдар. Ауызша бәріміз жұмыс жасап көрейік. Мына жерде, яғни сиыр беріліп тұр. Балалар, сиырдан не аламыз біз? Дұрыс, сиырдан сүт, ағарған аламыз. Енді сиырда бірінші оң жақтағы сиыр 6 литр сүт береді екен, ал сол жақтағы сиырымыз 3 литр сүт беріпті. Оны стрелка арқылы бағыттап көрсетіп тұр, бізге сұрақ қойып. Оң жақтағы қоңыр сиырдың сүті сол жақтағы ала сиырдың сүтінен нешеге артық немесе кем деген белгіні білдіріп тұр. Яғни стрелка, өздерің көріп отқандай, стрелка бағыттаушы сызық. Дәл осындай есептің шартында бағыттаушы сызық болатын болса, сіздер ол жерде артық немесе кем екенін табуымыз керек. Ол үшін артық немесе кем екенін табу үшін не істейтін ек? Қане есімізге түсірекші. Үлкен саннан кіші санды азайтамыз. 6-дан 3-ті азайтамыз. 3. Сонда сол жақтағы сиырдың сүті оң жақтағы қоңыр сиырдың сүтінен қарағанда 3 литр кем. Ал енді керісінше, сол жақтағы ала сиырдың сүтінен оң жақтағы қоңыр сиырдың сүті 3 литрге артық. Тамаша, өте керемет, рахмет. Енді астында есептерді өзіміз шығарып жаттығайық және оны айтып үйренейік. Келістік ба? Балалар, бәріміз енді берілген тапсырмаларды қорытындылау нәтижесі ретінде қызықты тапсырмаларды орындаймыз. Миымызды жаттықтыруға, шапшаң есеп шығаруға, шапшаң ойлауға берілген жаттығулар. Мен оқып отырам, сендер ауызша жауап беріп кете беріңдер. Қоянда 5 қызыл және 2-ге кем көк шар бар. Қоянда қанша көк шар бар? Арманда 6 машина, ал Ерланда 3 машина кем болды. Ерланда неше машина болды? Айман 8 есеп шығарды, Баян 3 есеп кем шығарды. Баян неше есеп шығарды? Тамаша. Келесі. Аюда 6 шар бар, Қоянда 3 шар кем болды. Қоянда қанша шар болды? Келесі. Дым білмес 4 балмұздақ жеді, білгір 2 балмұздақ кем жеді. Білгіш қанша балмұздақ жеді? Тамаша, рахмет балалар, өте тамаша жауап бердіңдер. Ойымыз сергіп қалды, енді сабақтары қарап жалғастырайық. Бүгінгі шығарған есептердің ішінде өзің тез есептеген және қиналмай
достарыңның көмегінсіз, ата-аналарыңның көмегінсіз орындаған болсаңдар, ең жоғарыға өздеріңді қойып қойсаңдар болады. Ал енді есеп шығару барысында қиындықтар туды, не болмаса тапсырманы орындағың келмеді, көңіл күйің болмады, қатты қиналдың, орындай алмадың деп ойласаңыздар, осы белгілердің біреуін белгілеп, маған хат жазыңдар. Мен сендерге әр уақытта көмектесуге дайынмын. Ендеше сабағымыз аяқталды. Қош сау болыңыздар.